Қызылордалық кәсіпкерлер сұйытылған газға тиісті мөлшерде қол жеткізе алмаған. Соңғы кезде автогаз құю бекеттерінің осындай шағым көбейді. Мәселен, облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті зерделеп, газ бөлу жөніндегі комиссияның ережесінде адал бәсекелестіктің сақталмағанын анықтады. Соның салдарынан кейбір кәсіпкерлер сұйытылған газды негізсіз ірі көлемде сатып алған. Ал басқа кәсіпкерлердің үлесі тиісті мөлшерге де жетпеген. Осындай теңсіздік болмау үшін комиссия қаулысына өзгерті енгізілді. Енді газ бөлу кезінде шет қалған кәсіпкерлерге 20 тоннадан 30 тоннаға дейін отын бөлді, дейді құзырлы органның мамандары. Бұл тек қана комиссияның, құрылған комиссияның ережелерінде көрсетілген сыбайлас жемқорлық тетіктері, яғни кәсіпкерлер бөлінген газдың мөлшеріне шағым жасау тәртібі бекітілмеген. Енді жаңадан қабылданған қаулыда барлық осы тетіктер жойылып, қалпына келтірілді. Яғни кәсіпкерлер егер де өзіне бөлінген мұнай газы мөлшеріне келіспеген жағдайда, олар комиссия мүшелеріне белгіленген тәртіппен шағымдануға құқылы.